Ньютонның алгебрасы бойынша мынандай есеп берілген өрнекті ықшамдан зейін. Біз бұл жерде квадратураның қасиеттерін пайдаланып, мысалы, екі зеңгін квадратурасында екі деген болса, біз онда мына екіні, яғни алдында тұрған есерлік санды квадратурасына кіргізу үшін екіні төрт деп алуымыз, яғни екінің квадраты төрт, квадрат көбейткен екі деуге болады. Мынадан қайтадан екі шығып, мына теңдіктің өзі құралады. Енді квадратурасында, мысалы, квадратурасында а көбейткен квадратурасында б дейтін болса, ол квадратурасында а көбейткен б деген өрнек сол бойынша мынаның квадратурасында төрт көбейткен екі тең, квадратурасында сегіз деп жазуға болады. Енді біз бұл жерде мына есепті сол тәсілмен есептейтін болсақ қателесеміз. Себебі мынан 25 елу, мынаның квадратурасында елу, мынаны квадратурасында 121 көбейтілген квадратурасында екі, немесе мына жерде квадратурасында 67 квадрат көбейтілген квадратурасында екі деп есептейтін болсақ, бұл өте қиын есеп болады да біз бұдан қателесеміз. Сондықтан біз әуелі бұл есепті күзетіп алуымыз керек, зерттеп алуымыз керек. Бұл жерде бірден қарайтын болсақ, барлығына ортақ көбейткіш болған квадратурасында екі бар. Сондықтан біз ортақ көбейткіші жақсаны сыртына шығару әдісі бойынша квадратурасының екінші жақсаны сыртына шығарамыз. Мына жерде 5 қалады. 5, мына жерде алынған 11, қосылған 67 қалады. Сонымен бұл есеп өте оңайласты. 5-тен 11-ді алсақ минус 6 қалады, 67-тен минус 6-ны алатын болсақ 61 қалады. Яғни бұл 61 есебінің квадратурасында екі деген жауап шығады. Біз бірінші бұл есепті тексеріп алуымыз керек, қандай бір заңдылығы бар екендігін, қандай бір ерекшелігі бар екендігін. Егер біз жаңағы тәсіл бойынша істесек, қателесеміз. Сондықтан ең оңай тәсілі осы ортақ көбейткіш жақсының сыртына шығару тәсілі арқылы. Ал енді екінші жетістікте квадратурасында 8 қосқан 10 есебінің квадратурасында 2. Бұл бізге біршама күрделілік тудырып тұр. Мына жерде квадратурасында 2, мына жердегі сияқты бірден ортақ көбейткішті жақсының сыртына шығару керек десек, оған келмейді. Бірақ біз бірден түсінуіміз керек. Мысалы, квадратурасында 8 дегеніміз квадратурасында 4 көбейткен 2 деген сөз. Яғни бұл квадратурасында 4 көбейткен квадратурасында 2. Мына 4-тен 2 шығады. Сонымен бұл 2 квадратурасында 2 шығады деген сөз. Сондықтан енді мына квадратурасында 8-ді біз 2 еселенген квадратурасында 2 қосқан 10 еселенген квадратурасында 2 деп жазып алуымызға болады. Мына жер түсінікті болса, мынаның қайдан келгендігін түсінеміз. Енді қарасақ, екеуінде де ортақ көбейткіш квадратурасында 2 бар. Оны жақсының сыртына жіктеп өтеміз, 2 қосқан 10 тең 12 еселенген квадратурасында 2 болады. Ал келесі есебіміз бөлшектің бөлінген ірі сандықтан босату. Ол үшін біз бөлшектің бөлінген ірі сандықтан босату үшін, егер бір мүшелік болған болса, онда біз соның дәл өзіне көбейтеміз. Яғни алдында бөлімінде бірдей квадратурасында 7-нің өзіне көбейтеміз. Енді мына жерде мынау қысқартып беретін болса, қысқартып берсек, мынаның қайтадан өзі шығады деген сөз. Демек теңдік дұрыс деген сөз. Енді квадратурасында 2. Көбейткен квадратурасында 2 дегеніміз, ол квадратурасында 2 көбейткен 2, квадратурасында 4, ол тең 2 шығады. Яғни квадратурасындағы санды өзіне өзі көбейтетін болсақ, ол квадратурадан шығып кетеді, яғни 7 қалады деген сөз бұл жерде. Мынадан 7 еселенген квадратурасында 7 болады. Енді ары қарай мына 7 мен мына 7 қысқарады да бұл квадратурасында 7 шығады.